саламатсыздар ма құрметті оқушылар бүгін сіздермен бірге біз сегізінші сыныптарға арналған айқанат олимпиадасының екінші турына дайындық есептерді қарастыратын боламыз не болмаса мысал есептер деп айтсақ болады бірден есептерімізге көшсек бірінші есебіміз бізде төмендегі суретте жай механизмдер берілген осылардан күштен ұтыс беретіні айқын болғандары қайсы дейді үйкелісті ескермейтін болған жағдайда яғни бізде мына жерде төрт түрлі ә, жай механизмдер берілген олардың біріншісі бойынша қараңыздар рычаг рычагты жалпы көбінесе ұтыс күштен ұтыс алу үшін қолданғанмен ол әрқашан күштен ұтыс бермейді кейбір жағдайда ол орын ауыстырудан ұтыс береді ал күштен ұтылады жалпы жай механизмдардің негізгі ерекшеліктері олар Ө, жұмыстан ұтыс бермейді және жұмыстан ұтылыс бермейді деп айтамыз яғни біз идеал жай механизмдер туралы айтып жатырмық қазір ең бірінші мына жерде міндетті түрде болмайтыны мынау екенін білеміз оны сызып тастайық яғни ә, бізде қозғалмайтын блок тек қана күшті түрлендіру үшін қолданылады иә яғни күштің бағытын өзгерту үшін қолданылады демек төрт сызып енді сіздер тест жасап отқандықтан, бірден мына жерде төртінші нұсқа бар екі нұсқаны сызып болады сонда бізде жауап тек үш не болмаса тек бір қалды яғни осылай сіздерге жасаған оңайрақ болады қараймыз тек бірге рычаг көбінесе ол күштен ұтыс беру үшін мен, Ә, кейбір жағдайда басқаша да қолданылады дедік және мына жерде көлбеулік жазықтық не болмаса көлбеу жазықтық көлбеу жазықтық әрқашан ауыр денені жоғары қарай көтеру үшін не болмаса ауыр денені төмен қарай түсіру үшін қолданылатын белгілі сәйкесінше міндетті түрде үйкеліс жоқ болған жағдайда күштен ұтыс беретіні бізде үшінші ғана нұсқа яғни сол үшін біз а жауабын белгілейміз ал келесі есебімізге келетін болсақ бізде төмендегі кестеде берілген құралдардың ішінен электр энергиясын механикалық энергияға айналдыратындары дейді бұл жерде де әдетте сіздер күнде өмірде көріп жүрген құрылғылар көрсетілген бірінші желдеткіш дейді желдеткішті не істейсіздер токқа тағасыздар сол арқылы сіздер жел аласыздар яғни ол электрлік энергияны механикалық энергияға айналдыру үшін қолданылады дәл солай не болуы мүмкін тостер болуы мүмкін ба тостер болуы меніңше мүмкін емес өйткені не ол ол қыздырады яғни ол болмайды тоңазытқыш болуы мүмкін ба жоқ ол суытады яғни ол да термодинамикалық процестер екеуі ол екеуі болмайды кір жуғыш машина не істейді токқа тыққаннан кейін ол энергияны ол не істейді барабанды айналдыру үшін қолданылады яғни ол электр энергиясын ә, механикалық энергияға айналдырып жатыр оны белгілейміз электр шамы болмайды ол белгілі және миксер не істейді миксер айналдырады яғни қозғайды араластырады не болмаса езеді иә айналдыру арқылы сәйкесінше біз тоққа тыққан кезде ол ә, жұмыстың барлығын механикалық яғни энергияның барлығын механикалық энергияға айналдыру үшін қолданылады сонда бізде жауаптар міндетті болатын бір төрт және алты дейді бізде ондай жауап бар ма екен иә yeah, бар екен ол а нұсқасында тұр екен және тағы бір есебімізде мынандай бір мысал келтірілген суретте массасы 4 килограмм денеге берілген жылу мөлшерінің температураға тәуелділігі көрсетілген дененің меншікті жылу сыйымдылығын табыңыз дейді яғни бізде график бар дененің меншікті жылу сыйымдылығына келетін болсақ мына жерден бастап мына жерге шейін температура өзгерген ғой иә яғни меншікті жылу сыйымдылықы табудың жолы q тең m көбейтілген c көбейтілген дельта т барлығымызға белгілі температураның өзгерісі қай жерде болған мына аралықта болған мына жерде температураны өзгерісі жоқ демек ол жер фазалық ауысу не болмаса балқу еру қайнап яғни буға айналу деген сияқты бір фазалық ауысу моменті екені белгілі енді бізде сонда мына жерден мына жерге шейін температура өзгерсе температура қаншаға өзгерді минус 30-ға шейін яғни елу градусқа өзгерді демек дельта т мәні бізде 50 кетем біз ц ны іздеп жатырық қойып қойық және нені білеміз? массаны ә, берілгендерден білеміз. 8-шісінше масса 4 кетеді. Және график қайтып келіп қарау арқылы біз нені көре аламыз? Q-дың мәнін. Яғни 0-ден 500-ге шең Q барған кезде берілген жылу деген қақраз Q, я? Ә? 8 Q 500 болған кезде мынадай мәндерді ала отықпыз. 8-шісінде жерге Q, ой, Q деп жазып отырам. QMS 500 деп мәнін орнына қоямыз. 500 десек елу 50 мен бес жүз қысқарады он оң қалады онды төртке бөлсеңіздер с тең екі жарым мен өлшем бірлігін қазір жазбай ақ қоямын екі жарым деген мән шығады жол килограмм көбейтілген цельсие яғни иә өлшем бірлігі сонда біздің жауабымыз д нұсқасы болады екен тағы да бір оңай әрі логикалық есептеріміздің біреуі суретте берілген нүктелердің ішінен қысымы ең үлкен болатыны жетінші сыныпқа сәйкес болса да бізде жалпы гидростатикалық қысым п ро ж шқа тәуелді екені барлығымызға белгілі бұл жерде мына жерде ыдыс көрсетілген ыдыста көкпен боялған ол сұйықтық құйылған сұйықтық яғни сәйкесінше ә, егер ә, сұйықтық құйылса барлық жерде сұйықтықтың тығыздығы бірдей ғой сәйкесінше G барлығы үшін бірдей мен оны думалаққа алып джим ро кешірім өтінемін ро джи ол денен ә, жердің еркін түсу деуі сәйкесінше барлығы бір жерде тұрған үшін Ж барлығы үшін бірдей сонда п біздің яғни қысымымыз аш ғана тәуелді болады екен демек ашқа ғана тәуелді болса не неғұрлым терең болған сайын не болады қысым көп болады енді мына жерден қарап тұрсаңыздар ең терең төртінші нүкте екен көрініп тұр ол бірақ бесінші нүкте сол деңгейде тұр ғой ол ше біз не істейміз сұйықтардың ә, паскаль заңы бойынша қысымды барлық, ә, барлық бағытта бірдей тарататынын еске түсіреміз сәйкесінше негізгі биіктіктің деңгейі мына жерден бастап есептелетін болғандықтан не істейміз бесінші нүктеде де дәл сондай тереңдік бар яғни а төрт пен бесінші нүктелер үшін бірдей дейміз сонда қысымы ең үлкен болатын нүкте дәлірек айтқанда нүктелер бізде төрт пен бесінші нүктелер болады екен тағы бір есептердің түрлерінің біреуі бізде тізбектегі бүкіл шамдар жарық беру үшін тұйықталатын кілттер дейді яғни қай кілтті тұйықтаған кезде мына жерде барлық шамдар ә, жарық береді дейді сіздерге оңайырақ болатын менің ойымша сіздер варианттармен қарастырсаңыздар бірінші вариант Аны ны тұйықтаған кезде мынау кел... жоқ мынаған өтпейді иә сәйкесінше мынау шам бізде тұйықталмай қалады тұйықталмаса демек бірінші вариант бізде тек а болмайды тек әға келіп қарасаңыздар мысалға былай келе жатқан ток мына жақтан өтеді былай келеді әден кетіп қалады сонда мына мен мынау жанбай қалады демек ол да болмайды а мен б дейді а мына жерді жапсаңыздар және б мына жерді жапсаңыздар мына жерден шыққан ток не істейді былай келіп мына жақтан өтеді мынау былай өтеді екеуі келіп а нүктесі арқылы яғни а кілт арқылы өтеді бірақ мына бір шамға бармай қалады сонда а мен б да жарамайды ары қарай қарастырмай да белгілеуге болады бірақ біз қазірше қарастырайық яғни с бізде болмайды әмен, мен в дейді Әні жапсақ және в ны жапсақ мына жерден шыққан ток не істейді екіге қарай бөлінеді өйткені мына жақта да шамдар бар мына жақта да шамдар бар оның мақсаты қайтадан айналып мына екінші полюсына келу сонда мына жақтан шыққан ток былай қарай кетеді мына жақтан шыққан ток былай қарай кетеді қарасаңыздар мына жерде екі жерде де шамдар бар демек екеуінен де өтеді б б не ашық демек ол жерге ток кетпейді жоғары қарай кетеді барлығы мынау да барлығы жоғары қарай кетеді мына жақтан айналып келеді қарасаңыздар бізде әде ешқандай не жоқ ә, кедергі жоқ сәйкесінше кедергі жоқ жермен жүруге тырысады ғой ток демек мына жақтан кеткен токтың барлығы айналып келіп қойды екінші жақты қарастырайық ол келді мына жақта а ашық өтіп кете алмайды демек жоғары кетеді жоғары кетіп шам арқылы өтеді сосын барып өзінің келесі полюсына яғни келесі электродқа қайтып келеді ендеше қарап тұрсаңыздар барлық шамдар арқылы ток өтіп жатыр демек барлық шамдар бізге ток береді сонда біздің жауабымыз д нұсқасы а мен в кілттері болады екен тағы бір сұрақтарымыздың біреусі бізде ахмедияр ә, бүгін физика сабағында гидростатикалық қысым тақырыбын өтті дейді тақырып өте қызық болғандықтан ол келешекте инженер боламын деп шешті де ахмедияр тауэрс деп аталатын тұрғын үй салуды жоспарлады бұл үйлерге су жеткізу үшін су қоймасында сызуды ұмытпады және осы сызылған сызбаға қарап жасалған тұжырымдардың дұрысын табыңыздар дейді мына жердегі сұлбаны қарайық біздің деңгейіміз қай жерде мына екі аралықта бірақ ең жоғарғы пәтерлер мына жақта екен ендеше біз тұжырымдарымызға өтейік бірінші тұжырымымыз бүкіл пәтерлер сумен қамтылған ба келеміз суретке жоқ қамтылмаған өйткені бүкіл пәтерлер сумен қамтылу үшін мынау біздің бачогымыздың деңгейі ең кем дегенде осы деңгейде тұру керек оған жетпегендіктен бізде бірінші тұжырымымыз дұрыс емес болады екінші Ә, б деңгейіне дейінгі бүкіл пәтерлер сумен қамтылған дейді б деңгейі қайда бізде иә yeah, б деңгейі мына жерде бачогымыз одан жоғары сәйкесінше ол жердегі бүкіл үйлер сумен қамтылған сәйкесінше біз екіні дұрыс дейміз үш бүкіл пәтерлерге су жету үшін су қоймасын төмен түсіру керек па жоқ оны жоғары көтеру керек сәйкесінше ол дұрыс емес су қоймасын а деңгейінен жоғары қойсақ бүкіл пәтерлер сумен қамтылады бұл дұрыс бесінші а деңгейіне дейін ә, су жету үшін қоймадағы ыдыстың ауданын арттыру керек ауданына еш қатысы жоқ оның биіктігіне қатысы бар сонда бізде міндетті түрде дұрыс екі мен төртінші нұсқалар яғни тұжырымдар екен сұрағымызды қайтадан дұрыстап оқиық жасалынған тұжырымдардың дұрысы мынау сөз өте маңызды кейбірде өйткені дұрыс емесі деп те келуі мүмкін сұрақ сәйкесінше біз дұрыстарын анықтадық дұрыстары бізде екінші мен төртінші ә, нелер екен тұжырымдар екен екінші мен төртінші тұжырымдар деген жауап бізде д нұсқасында тұр екен ал келесі сұрағымыз болатын болса ол кішкене қиын сұрақ болып есептеледі ол ә, яғни с деңгейінің сұрағы төмендегі суретте берілген тізбек бөлігінің кедергісін табыңыздар дейді мына жерде р р р р деген ә, белгі кейбіреулеріңіз үшін ә, таныс емес болуы мүмкін бірақ ол бір коэффициент ретінде қабылдаңыз яғни ә, мысалға р екіге тең болса төрт көбейтілген екі сегіз он болады мына жерде деген сияқты бір коэффициент тек қана енді жалпы біздің ток ө, біз токтың су сияқты ағатын ескерейік және тағы бір ерекшелік мысалға мына точка мен мына точканы яғни нүктелерді қарайтын болсақ ортасында ештеңе жоқ ортасында ештеңе жоқ болса токтар үшін мына жердің потенциалы мен мына жердің потенциалы бірдей екі жердің потенциалдары потен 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 бірдей болатын болса ол екі нүктені біріктіруге болады мысалға сымды мына жердегі алып үзіп алып мына жерге жалғауға болады деген сөз енді біз оны келесі бетімізде сызып көрейік егер жаңағы сымды үзіп алып келесі бетке жабыстыратын болсақ онда мына жер бірінші нүктеміз жоқ сәл қате былай сызайық бірінші кедергіміз бар мына жерде иә төрт р және мына жерде екінші кедергіміз бар төрт р екеуі мына жерде бірігеді өйткені мына жер мысалға ток ағып келіп былай және былай ағады ағып келіп мына жерде екеуі бірігеді мынаны нүктені алып келіп мына жерге қойсақ екеуі мына жерге бірігетін болады ары қарай төрт эр деген тағы бір кедергіміз бар төрт р мынау да төрт р мынау да төрт р жалғасады да мына жерде нүктеміз бар келеміз мына жерде екі р деген кедергіміз тұр төмен қарай төменде не бар тек қана төрт эр деген кедергі бар өйткені мынаны алып мына жаққа жалғадық сәйкесінше төрт р деген кедергі бар бізде сұлба жобалап мына түрде болады мынау төрт р мынау екі р енді қарап тұрсаңыздар су ағып келген кезде мына екеуі бөлінді айырылды да мына жерде қайтадан қосылды демек мына екі тізбек бір бірімен параллель жалғанған олардың жалпы кедергісін көрсететін болсаңыздар қандай формуламен есептелінеді бір бөлінген р жалпы тең болады бір бөлінген р бір плюс бір бөлінген р екі формуласы арқылы яғни екеуі де төрт төрт болса олардың жалпы кедергісі екі r болады өздеріңіз асықпай пауза қойып есептеп қарасаңыздар болады екі r болса біздің сұлбамыз мына түрге айналады сонда бізде жоғарыда екі р бар екен мына жерде сосын кейін одан кейін төрт р бар екен және нүктеміз болсын мына жерде бізде қанша р ер, екі р деген кедергі бар екен және төменінде оның төрт р деген тағы бір кедергі бар екен қарап тұрсаңыздар мына жерге келген кезде нүктеге келген кезде ток екіге бөлінеді қосылатын жері мына жерде демек мына тізбектің бәрі мен мына тізбектің бәрі бір біріне параллель бірақ ол жерде ішінде бірнеше элементтен бар болған үшін біз не істейміз мына екеуінің жалпы кедергісін және мына екеуінің жалпы кедергісін бөлек бөлек табамыз тізбектей қосылған кезде кедергі не болады жай ғана қосылу арқылы табылады демек мына жерде алты р және мына жерде де алты р деген бізде екі кедергіміз қалды енді оны сызатын болсақ сонда жоғарысында алты р және төменінде алты р деген екі кедергісі бар бізде тізбек қалды алты р алты р болса не болады екеуі параллель қайтадан мына формулаға салып қосатын болсаңыздар ол екеуінің жалпы кедергісі р жалпы бізде алты деп жазып жатырмын кешірім өтінемін үш рге тең болады үш р болады яғни үш р деген жауапты келіп қарайық үш р деген жауап бізде д нұсқасында тұр екен тағы да бір мысал сұрақтардың біреуі жетінші сыныптан мысал төменде берілген жағдайлардың ішінен дененің жұмыс істемейтін жағдайын тап дейді жалпы жұмыстың формуласы а неге тең ф көбейтілген с ке демек жұмыс жасалу үшін бірінші күш болу керек міндетті түрде екіншіден міндетті түрде орнын болу керек мына жерде қарап тұрсаңыздар орын ауыстыру бар жоғары қарай орын ауыстыру бар доп ұшуы мүмкін орын ауыстыру бар тек қана орын ауыстыру жоқ вариант мына жерде барлығында күш бар деп айтуға болады ә, орын ауыстыру мына жерде үшеуінде бар біреуінде жоқ екен демек орын ауыстыру нольге тең болса с нөлге тең қандай санды нөлге көбейтсең де ноль шығады сонда бізде жұмыс жоқ жағдай ол с нұсқасы болып табылады екен жетінші сыныбымыздан тағы бір есеп ә, бала түзу сызықты қозғала отырып о нүктесінен бастап д нүктесіне барады яғни мына жерде тұр еді д нүктесіне барды минус алпыстан ға шейін барған кезде ол қанша метр жол жүреді 150 метр жол жүреді одан кейін осы кезде ә, не дейді барады да кейін әр нүктесіне барып тоқтайды қайтып әр нүктесіне келеді тоқтайды демек тоқсаннан минус қанша жол жүреді кері қарай 120 метр жол жүреді осы кездегі жолмен орын ауыстыруды тап дейді сәйкесінше бірінші жолды сұрап жатыр жол не скаляр шама демек ол жайғана ғана қосылады 150 плюс 120, сонда бізде 270 деген вариант болу керек тек қана мынау бар енді орын ауыстыру отыз дейді тексеріп көрейік орын ауыстыру алпыс деген нүктеден минус яғни yani минус алпыстан минус отызға келді сонда орын ауыстыру қанша отызға тең екен плюс отыз өйткені плюс икске қарай жылжып жатыр демек бізде б нұсқасы дұрыс жауап болады екен есептеріміздің тағы біреуі жетінші класстан келіп отыр суретте берілген нүктелердің ішінен қысымның ең үлкен болатын нүктені табыңыздар дейді біріншіден қысым неге тең p тең ро джи ашқа қа яғни барлығы мына жерде ыдыстың ішінде көкпен боялған су судың деңгейі мына жерде барлығы бір су болған үшін олардың тығыздықтары бірдей дж еркін түсу үдеуі барлық жерде бірдей сонда п ашқа ғана байланысты болып қалды мына байланыс деген сөз п ашқа тура пропорционал болса неғұрлым аш үлкен болса п үлкен болады яғни неғұрлым судың деңгейі терең болса соғұрлым үлкен болады ең терең деңгей бізде төрт сияқты көрініп тұр бірақ қарасақ бесте де сол деңгейде тұр демек бес пен төрт яғни паскаль заңы бойынша судың ең үлкен деңгейінен саналады иә сәйкесінше бес пен төрт не болады бізде ең терең нүктелер болады демек бес пен төртінші нүктелерде гидросаикалық қысым ең үлкен болып табылады сегізінші сыныбымыздан тағы бір мысал зарядтары 9 және минус 9 және минус 36 нана болатын екі нүктелік заряд бірінен бір бірінен 9 сантиметр қашықтықта орналасқан екінші зарядтан қандай қашықтыққа заряды минус 25 нана болатын үшінші зарядты қойған кезде бірінші заряд тепе теңдікке болады дейді шығару үшін біз келесі бетті ашайық мына жерге сияқты екі заряд бар екен ортасына үшінші зарядты қойып қоямыз мына жерде р екі дейік осын тап дейді яғни екінші зарядтан қашықтықты тап дейді мынаныкі aQ q екі болсын мәні мынау q үш болсын мынау q 1 бірінші екінші үшінші заряд қой енді барлығы минус шама болса q үшті бірінші заряд тебеді F1 күшімен q екі ол да тебеді барлығы минус қой F2 күшімен үшінші заряд тепе теңдікте болса F1 мен f 2 күштері бір біріне тең деген сөз кулон заңы бойынша оларды ашып жазатын болсақ q F бір деген k көбетілген q 1 ол бірінші мен үшінші зарядтардың байланысы ғой сәйкесінше q 3 бөлінген мына жердегі арақашықтықты біз белгілемедік оны r бір дейік сонда 1 бірдің квадраты тең екінші жақ kq q екі көбейтілген q 3 бөлінген 2 екінің квадраты өйткені f екі деген q екі мен q үшінші күштердің байланысы енді біз 1 бірді де білмейміз 2 екіні де білмейміз 2 екіні табуымыз керек бірақ біз есесіне жалпы r ді білеміз сонда р бірді не деп жазсақ болады r минус р деп яғни r2 деп жазуымызға болады, алмастыруымызға. r1 r2 ол r-ді берсе, мына өрнек дұрыс болады. <coughs> Сәйкесінше мына жерде k k қысқарады, q -3 q -3 қысқарады. Керек емес. f q1 мен q2-нің мәндері әдей былай берілген 9 және 36 нанокулон деп орындарына қойық. 9 нанокулон, нанокулон бөлінген 1 бірдің квадраты сантиметрмен менің ойымша қала берсін өйткені квадрат квадрат сантиметр сантиметр екеуі қысқарып кетеді сонда мынау бізде не 9 минус тоғыз минус р екі деп жазамыз 9 минус р екі сантиметрдің квадраты тең мынау осы 36 алты бөлінген r бөлінген р квадраты қысқарады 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 төрт қалады сантиметрлердің квадраттары да қысқарып кетеді бәрінен құтылу үшін яғни квадраттардан құтылу үшін біз түбір астын сонда не жерде бір бір бөлінген 9 минус р екі болды ал келесі бетінде екі төрттің түбір асты бөлінген р екі болды көбейтсек не болады 18 сегіз минус екі р екі тең болады екен р екіге осы жерден р екі тең үш р екі тең он яғни р екі тең алты сантиметр деген жауапты табады екенбіз 6 сантиметр іздейік бізде ондай жауап бар екен ол д нұсқасына сәйкес келіп отыр екен тағы да жетінші сыныптан есеп суретте әткеншекте тербеліп жатқан нұрайдың қозғалысы көрсетілген нұрай бірінші нүктеден қозғалысын бастап тұрғын жағдайдан яғни жылдамдығы нөль үшінші нүктеге дейін жетеді де кері қарай қозғала бастайды осы қозғалыс кезіндегі энергияның өзгеруі туралы айтылғандардың дұрысын табыңыздар дейді яғни мына жерде жылдамдық 0 және мына жерде де жылдамдық нөль демек кинетикалық энергия мына жерде және мына жерде неге тең нөлге тең болады бірінші және үшінші нүктеде кинетикалық энергиялар нөлге тең болады біз енді келесі нелерімізді оқиық варианттарымызды нұрайдың бірінші нүктедегі және үшінші нүктедегі механикалық энергиялар бірдей қарайық механикалық энергия неге байланысты ол кинетикалық плюс потенциал ой плюс потенциалдық энергия деген сөз мына жерде де кинетикалық плюс потенциалдық деген сөз екеуінде де кинетикалықтар нөл нөл бірінші мен үшінші нүкте үшін бірақ потенциалдық мына жерде төрт аш мына жерде болса үш ш демек мынау үлкен демек бізде бірінші нұсқамыз дұрыс емес екінші нүктедегі потенциалдық энергия нөлге тең келеміз қараймыз екінші нүкте мына жер аш деген биіктік бар потенциалдық энергия ашға байланысты демек ол жерде нөлге тең емес сызып тастаймыз үшінші нұрайдың бірінші нүктедегі жылдамдығы ең үлкен келеміз бірінші нүктедегі жылдамдығы неге тең нөлге тең демек сызып тастаймыз және де нұрайдың бірінші нүктедегі және үшінші нүктедегі кинетикалық энергиялары бірдей бірінші нүктедегі кинетикалық энергиясы нөл үшінші нүктедегі кинек... кинетикалық энергиясы нөл демек бізде д нұсқасы дұрыс жауап болып табылады келесі мысалымыз болатын болса физика сабағында атмосфералық қысым тақырыбында мұғалім мынандай тәжірибе жасайды суға толы стакан бетіне қағаз қойып стаканды төңкереді осы кезде су қараймыз мына жерде төңкергеннен кейін ол яғни су гидростатикалық қысым п тең роджs деген қысыммен басады ал жоғар, төменнен жоғары қарай ә, паскаль заңы бойынша газдар барлық нүктеге бірдей қысым түсіреді и сәйкесінше төменнен жоғары қарай п 0 яғни атмосфералық қысым ә, басады атмосфералық қысымның мәнін сіздер білулеріңіз керек ол онның бес дәрежесі паскаль яғни жуқтап алған кезде жүз килопаскаль деген мәнге тең ал гидростатикалық қысымға келетін болсақ оны есептейік п тең болады родж судың қысымы оның үш ә, дәрежесі тығызды кешірім өтінемін онның үш дәрежесі дж жуықтап онға тең және H. ең үлкен стаканды алсаңыздар ол қаншаға тең болуы мүмкін менің ойымша он бес сантиметрден аспайды ол и то үлкен стакандардың өзі 15 бес сантиметр деген сөз нөль бүтін жүзден он бес көбейтсеңіздер бір жарым яғни мына жерде бір жарым килопаскаль деген мән шығады бір жарым килопаскаль төмен қарай басады ал жоғары қарай жүз килопаскаль басады демек әрине ауаның қысымы үлкенірек сол үшін су төгілмейді біз енді жауаптарымызға келейік а нұсқасында төгіледі дейді төгілмейтінін анықтадық қой ары қарай оқымай ақ болады төгілмейді төгілмейді төгіледі мынау дұрыс емес төгілмейді себебі судың қысымы ауа қысымынан үлкен судың қысымы үлкен болса ол басып кету керек қой жоқ ол болмайды төгілмейді себебі судың қысымы ауа қысымынан кіші әрине с нұсқасы бізде дұрыс жауап болып табылады тағы бір есептеріміздің түрі мына жерде көрсетілгендей төмендегі диаграммада төрт түрлі кедергіде бөлінген қуаттың ток күшіне тәуелділігі көрсетілген дейді осы кедергілердің ішінен ең кішісі қайсысы болады дейді яғни қуат пен ток күшінің ә, бір біріне байланыс формуласы а квадрат көбейтілген р иә yeah? сәйкесінше біз кедергіні тауып жатырмық қой р тең болады p бөлінген и квадрат енді кедергісі ең кішісі дейді ең кішісі болу үшін р ең кішкентай болу үшін п ең кішкентай ал и ең үлкен болу керек и дің ең үлкен болатын екі нүктесі бар бізде ал п ның ең кішкентай болатын бір ғана нүктесі бар ол төрт сәйкесінше екі шартқа да сәйкес келетін екі шартқа да жауап беретін нүкте бізде төртінші нүкте болып табылады демек жауабымыз д нұсқасына сәйкес болады